пластик қалдықты балауыз көбігінің күйесімен қайта өңдеуге болады тың әдісті мәскеулік юрий мельников есімді жетінші сынып оқушысы ойлап тапты жеткіншек зерттеуді төрт жыл бұрын бастаған көп ұзамай жәндіктің тез көбейіп ара ұяларынан балауызды ғана емес полиэтиленді де сіңіретінін байқаған айтуынша бір келі күйе қырық күнде бес келі полиэтиленді жеп тауыса алады яғни үш миллион күйе мәскеуде жыл бойы жиналатын қалдықта ә, түк қалдырмай кеміріп жойып жібереді жеткіншектің жобасына ғылым және технологиялар институты қызығушылық танытып отыр ғалымдар бұл экологиялық жаңалықтың болашағы зор дейді орталық осы тәсілмен бірқатар жоба дайындауға кірісті микропластик ғалымдардың арнайы зерттеулеріне микропластиктің тірі организмдерге әсері барын және белгісіз тірі ағзаның полиэтиленді қайта өңдей алатынын білдік содан осы организмді тауып зерттеу жүргізіп көрдік нәтижесінде полиэтиленнің оған кері әсері жоғын байқап пластик қалдықтарды қайта өңдеу жұмысына пайдалануға болатынын анықтадық біз өндіріс саласының тапсырыс берушілері үшін бірнеше ұсыныс әзірлеп жатырмыз мысалы қайта өңдеуге жатпайтын жапсырмалары бар полиэтилен пакетті жою жобасын айтуға болады ол компанияларға осындай қалдықтарды өнеркәсіптік ауқымда өңдеуге мүмкіндік береді